Бүгінгі марапат жүргізушілерге тосын сый болды. Әдеттегіше түскен шақыртумен көрсетілген мекен жайға келген жүргізушілер алғашқыда өздерінің аты жөнін атап, алдарынан қарсалған тәртіп сақшысын көріп тосылып қалды. Вы живой пример тому, что можно прекрасно ездить 19 лет и ни одного ДТП, ни одного правонарушения. Поздравляем. Спасибо большое, приятно. Қазақстан Республикасы полициясы күніне орай аталмыш марапатты ұйымдастыру үшін полиция қызметкерлері жолаушы тасымалымен айналысатын 80 көлік жүргізушісін тексерген. Нәтижесінде 1999 жылдан бері бірде-бір рет ереже бұзып көрмеген екі жүргізуші анықталыпты. Олар Наурызбай Кубжанов пен Сергей Прошин. Сегодня в преддверии дня. Бүгін біздер қалалық ішкі істер басқармасы менен осындай марапаттау шарасын ұйымдастырып жатырмыз. Жүргізушілер одан бейхабар, әдеттегі шақырту бойынша келе жатыр. Оларға алғыс айтудағы себебіміз, екі жүргізуші де 20 жылға жуық уақыт ешқандай ереже бұзбаған. Жолаушы тасымалымен айналысады. Адам қауіпсіздігін бірінші кезекке қояды. Қалада жол көлік оқиғалары жиі орын алып отырған кезде, бұл кісілер көпке үлгі боларлықтай. Тегізімдік керек, светофорда тұрғанда бәріне. Сол, басқалай қиыншылық ешінес жоқ. Апарып сау, апы келу, бөріме бару. Көңілден шығу ғой кісілердің. Басқалай қиыншылық жоқ. Бүгін қандай көңіл күйде білдіңіз? Жақсы, көріп тұрсыз ғой. Мен с утра мынадай оқиға күтіп тұрған екен, білмей қалдым. Алдағы уақытта осындай акцияларды қоғамдық көліктер мен коммуналдық кәсіпорын көліктері жүргізушілері арасында ұйымдастыру жоспарланып отыр. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы.